мәселелері. Сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілері шешім таппай отырған мәселелерді ортаға салды. Яғни тұтынушылардың құқығын қорғау, тұрғын үй, шаруашылығы сияқты бірқатар салаларда әлі де шешілмеген мәселелер бар екендігі даусыз. Экологический просвещение детей школьного до школьного возраста. Детсадтық тақанды балдары, даже она зор бұзылғызда программа байласа, қай, гүл, қамай, рөл атқарады. Ауан қазады. Қандай терем, қандай рөл атқарады. Соны құптай балдар біліп, жаңа, программа байласа. Үйлерді айтып тұрады. Бақа мама, дабы, мынандай керек, мынандай жүргізілі, онда ауан қазарлады. Осындай мәліметтер осылай жасаса, бұл жұмыстардың Жиын соңында өлкемізде гендерлік парк салу ұсынысы облыс әкімі Нұрлан Асқарұлынан қолдау тауып, алдағы уақытта бұл мәселе шешілетіндігі айтылса, қала тазалығы мен көгалдандыру мәселелері де шет қалған жоқ. Ал отырамыз, ал осы отырыстардың арасында көптеген мәселе шешіліп жатыр. Әр құрылысты басқару керек, ол сөзсіз. Басқару керек, жұмыс болу керек, және ол қоғамына шығатын болса, тиімділігі де қоғамның мүшелері араласқан болатын болса, ол шараның тиімділігі де артады. Сондықтан бүгін айтылған мәселелерді барлығын қазір хаттама жасаймыз, соған ұсыныстарды кіргізіп, хаттаманы тезірек осы үкіметтік ұйымдарға таратып, және де әрі қарай бұқаралық ақпарат құралдарынан жариялау жөнінде іс-шаралар жасаңыздар. Осы жылдың 14 ақпан күні облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен Батыс Қазақстан облыс азаматтық альянстың бастамасымен облыс тұтынушыларының соның ішінде жастардың және жоғары оқу орындарының түлектерінің жұмысқа орналасу тақырыбында сан түрлі талқыға салынған отырыс өткен болатын. Бүгінгі біздің отырысымызда осы елбасымыздың жолдауының осы үкімет емес секторының өкілдері осы бір ай бойы аудандарда, ауылдарда талқылап, оны жаңағы ақпараттық насихаттық жұмыстар өткізіп, енді соны Батыс Қазақстан облысының азаматтық альянсы үкіметтік емес өкілдерін жинап, осы мүдделі мемлекеттік органдарды жинап, өкілдерін жинап, кәсіпкерлерді жинап, бүгін сол соны талқылап, ортаға осы жылға сол жолдаудан шығатын біз өзімізге қатысты шараларды, қандай шараларды жүзеге асырамыз деген ойда бас қосып отырмыз. Үкіметтік емес ұйымдар қаланың қоғамдық өміріне белсенді түрде араласып келеді. Оған дәлел биылғы жылдың өзінде екі айға созылған жалпыхалықтық сенбілікке үкіметтік емес ұйымдар өкілдері үлкен белсенділікпен қатысып келеді. Екі ай бойы белгіленген сенбіліктердің біріне қатысудамыз ғой. Негізі біздің облыс көлемінде сол сияқты қала орталығында да осы жақсы дәстүрге айналған сенбілікке қатысу әркімнің де міндеті деп ойлаймыз. Себебі бұл өзіміздің қаламыздың тазалығы үшін, көркемдей түсу үшін, ауаның таза болу үшін жалпы тазалық әр жерде де қажет нәрсе. Осы жақсы дәстүрді барлығымыз бір кісідей болып аула, төңірек, үлкен мынау ғимараттар, мынау біздің саябақтар бір жақсы тазарып қалады деп ойлаймыз. Және де алдағы уақытта осы біздің атқарып атқан бүгінгі әрбір қатысып атқан адамның еңбегін өздері де басқалар да бағалай білсе, алдағы уақытта тазалықты ұстап отырсақ қаламыз көркейе түседі деп ойлаймыз. Мәселен, 14 сәуір күні жалпыхалықтық сенбілікке өз үлестерін қосу мақсатында Темір Масин көшесіне облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкенмен бірге үкіметтік емес ұйымдардың жетіске тарта өкілдері тал теректердің арасын қопсытып, ағаштарды жапырақтардан тазартқан болатын. Мен өзімді енді үлкен деңгейде айтпағанменен осы саяси партияның өзінің осы қаланың патриоты ретінде осы қоғамдық бірлестердің бірігіп осы сенбілікке жағып өзіміздің үлгі болып көрсетіп жатқанымызды өзіме мақтан санаймын. Және басқа да халықты осындай сенбіліктерге шығып келесі жұма ағаш егу деп жатырық семерденден фасад деревья да. Сол бағытта үлкен соларды да келесі сенбілікте шығып өзің патриоттығың ретінде азамат ретінде көрсетіп осындай сенбіліктерге жиналуларын сұраймын халықтан. Бүгінгі
редакциямызға, осы Батыс Қазақстан облысы қаланың үміттемес ұйымдарының басшылары, жұмысшылары бәрі келіп осылай көмектесіп отыр. Біздің қала, өте әдемі қала, әсем қала. Өзінің осында тамаша саябақтары бар, парктары бар, демалыс орындары бар. Енді бірегей тарихи орындары бар. Сонда енді әр адам өзінің үйінде өз үйін тазалықта ұстап отырсады ғой. Әр адам өзінің осы әсіресе мейрам алдында. Біздің Орал ол біздің ортақ үйіміз. Сол үшін енді бұл Оралымызды қыстан кейін өстіп тазалап өзінің жақсы түрге келтіруге біздің жігерімізде ол біздің мүддемізде. Сондықтан барлығы осы оралдықтарды сол 1 май мейрамға шейін біз осы қала тазалығына шығуға атсалысуға шақырамыз. Әлеуметтік әлжуаз тобына көмектесіп, нашақорлық мәселесімен айналысатын үкіметтік емес ұйымдар да бар. Жастармен жұмыс жасайтын ұйымдар да аз емес. Тіпті салауатты өмір салтын кең көлемде насихаттап келеді. Мәселен, жақында денсаулық күніне орай 9 сәуір күні жоғары оқу орындарының студент қыздары арасында 5 команда волейболдан ойын түрін көрсетсе, ал 12 сәуір күні қалалық Жас Отан филиалымен жас экономист Жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен Мұхамед Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің спорт залында футболдан турнир өткен болатын. Футбол ойынына жастар қоғамдық бірлестіктерінің мүшелері 12 команда болып тартысты ойын түрін көрсетті. Жеңген команда ойыншылары кубок пен бағалы сыйлықтарға ие болды. Және Жас Отан жастар қанатының Орал қалалық филиалының ұйымдастыруымен футболдан және волейболдан турнир өтуде. Ойынның қорытындысы бойынша Бұқату құрамасы 1-ші орынға ие болды. Екіншісі бұл футболдан жарыс. Футболдан қазіргі таңда 12 команда қатысуда. Бұл үкіметтік Батыс Қазақстан облысындағы үкіметтік емес ұйымдар арасындағы шағын футболдан жарыс болып табылады. Ойын тартысты өтуде енді кімнің орын алатынын әлі де көре жатармыз. Жыл сайын үкіметтік емес ұйымдардың саны мен белсенділігінің артуына орай оларға бөлінетін мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс көлемі де ұлғая түсуде. Бүгінгі таңда үкіметтік емес ұйымдар мемлекеттік бюджеттен әлеуметтік тапсырыс алып, ел мүддесі мен мақсатын орындауға көше бастады. Сондықтан да үкіметтік емес ұйымдардың тарапынан атқарар және атқарылуы тиіс мәселелер шаш етектен. Ең бастысы үкіметтік емес ұйымдар өзара ауыз бірлікте ынтымақтастықта жұмыс істесе болғаны. Осы ретте елбасымыздың өзі барша Қазақстан халқына жолдауында барлық саяси партиялар мен қоғамдық бірлестіктер және барша қазақстандықтар Қазақстан 2050 стратегиясының орындалуына белсенді түрде атсалысулары керектігін айтқан еді. Себебі мемлекет ісінде қабылданған қандай шешімге қоғамдағы белсенділікті арттыруда қоғамдық ұйымдар үлкен рөл атқаруда.